жаңадан келген студенттерге аттестаттан өткізсін, біз неге 30 жыл бойы сабақ беріп, мысалы, бір уақытта білімімізді ұмытып қалған жоқпыз ғой деп ренжіп жатыр сол жөнінде. Жаңа сіз орысша айттыңыз, енді қазақша айтсаңыз. Қысқаша. 32 мың студент алдыңғы жылы жаңа ғана осы университетті бітірген, оларды да бізге ренжіді. Олар айтты, біз жаңа ғана университетті бітіріп жатырмыз, біліміміз әлі ескірген жоқ. Неге біздің біліктілігімізді сіздер тексерулеріңіз керек? Біз айтамыз, өйткені сіздер балалармен жұмыс істейсіздер. Сіздердің білімді, білікті болғандарыңыз маған керек емес. Ол қоғамға, ол біздің жалпы мемлекетіміз үшін қажет. Солай сияқты сіздер мынау 15 жыл болсын, 10 жыл болсын тәжірибесі бар мұғалімдерге де осы мәселе тиесілі. Бұл мұғалімдердің жалпы біліктілігінің жоқ деп айтып отырған мәселе емес. Бұл жалпы осы мұғалімдердің 5 жылда бір рет өзінің құзыреттілігін, өзінің біліктілігін дәлелдеу деген баяғыдан келе жатқан осындай үрдіс. Выпускники вузов не могут сдать свою и не знают школьную программу по математике, например, то, конечно, мы говорим о том, что эти коллеги еще должны подготовиться и не могут сейчас работать с нашими детьми. У нас в стране 3,6 миллиона школьников. И очень важно нам обеспечить качество работы. И общество требует того же. Поэтому я должен сказать, что аттестация в настоящее время и добровольной является и влияет на повышение благосостояния. Стаж или опыт работы, он не всегда одинаково влияет на, значит, его квалификацию. То есть у нас есть много примеров. Например, да, как коллеги говорят, 10 лет учитель преподает только в 5-6 классах. Вот, сами отвечают. Потом на следующий год ему дают 8-9 классы. И понятное дело, что надо учителю постоянно работать над собой и знать программу не только 5-6 класса, но знать программу с 5 по 11 класс или вообще с 1 по 11 класс по математике. Поэтому то, что сейчас требуется, и не сейчас, а уже в течение 4 лет, требуется от учителя знать свой предмет и знать методику преподавания по школьной программе, я считаю, что это достаточно объективные и адекватные, значит, требования со стороны как общества, так и министерства. Теперь то, что ты закончил высшее учебное заведение, получил диплом учителя, не гарантирует тебе, значит, трудоустройство в школу.